Бәрекелді, біздің Айсана қыздарымызға жақсылап бір қошемет болсын, той қылған дейді. Ал қашанда біз салтымызды сақтап, дәстүрімізді дәріптеп жүрген халықпыз. Салтың санам, құрбың ғұмырың деп жатады. Олай болса, бесікке салу рәсімін бастағанды жөн көрдік. Ал қадірменді аналар, әпкелер, құдағидің алып келген ортадағы әдемі ақ тал бесігіне жақсылап бір қошемет соғып қойыңыздаршы. Бәрекелді болған ақ жаулықты аналарымызға салғызған. Сондықтан да ортамызға қос бірдей анамыз бар екен, келіңіздер, Шынар анамыз бен Зәуре апамызды қошеметтеп ортамызға шақырайық. Айсана қызымыздың өзінің әжелері, келе қойыңыздаршы ортамызға. Бүгін міне кішкене ғана бүлдіршінімізді бесікке салу өздеріңізге бұйырған екен. Ортамыздан табылыңыздар. Келіңіздер. Адыраспандарының Бесіктің басына ақ құс байладық, Айсанамызға бақ құсы болсын басына деп. Мына кішкентай бесік әкелдік, осы үйде кішкентай балдар тағы көп туыла берсін деп, басында құстары бар, осы әулетке бақыт құсы қонсын деп жатыр. Мына кішкентай бесіктің жасалуының бәрі Салтанаттың әжесі тікті. Арнап, шөбересіне арнап, бала шағалары көп болсын деп әжесі тікті. Мына основной тыштымасы мынаның ішінен, тыштыма, тыштымасы осының ішінен алып бересіздер. Қарамазан тыштымасы мына. Ақ бесігі Алатауы құтты болсын, жаным. Салтанат болады. Салтанаттың өмір жасы 98 ұзақ болсын. Осы бесіктің ішінде тойлап отырып келе берсін, жаным. Ертең оған ортасында жүгіреді. Немере шөбересі көтеріп жүреміз да енді. Иә. Әумин, айтқаныңыз берсін, апа, бәрекелді. Ал олай болса, әуелі бесікті әдемілеп аластап алайық, тазалап алайық. Апа, мынау белбеулерін шешіп тастайық. Міне, әдемі екен, құс көрпесі, құс жастығы, міне, барлығы да әдемі, жабдықтарының барлығы да дайын екен. Ал иә, ішін аластап. Міне, көзі бардың көзінен аласың, тілі бардың тілінен аласың, соты қабырғасынан, міне, жын шайтаннан, бәле жаладан аласың деп, мына бесікті әдемілеп аластап, тазалап алды. Апа, астында бесіктің. Айна тарағы бар ма? Қарны болып өсе берсін деп айна тарағын қойып жатыр. Ал, апа, оң ба, оң? Мына жақта ұл балдар бар ма? Келе ғой, жаным. Міне, апаңның қолынан, үлкен әжеңнің қолынан әдемілеп тышқыманы ала бер. Қане, тағы да ер балдар бар ма? Келе ғой. Қане, келе қойшы. Ал, қоя тұрсаңызшы, бірінші бөле басайықшы. Ақ тілегіңізді айтып. Ұйқысы тыныш болсын, шошып қалмасын, ұйқысы қалың болсын деп мынау кеуде бауын байлап жатырмыз. Бәрекелді, апа. Олай болса, мына бесікті әдемілеп өңгеріп тұрып алып қашасыздар ма? Қоқанға қарай алып қашса, міне, кішкене ғана қыздарыңызды алып қашып бара жатыр. Сатып аламын дейтіндер болса, сатып алыңыздар. Болмаса, алып қашамыз. Алып отырыңыз. Бесікті алып қашамын деп ырымын жасасаңызшы. Ал, қоқанға алып қашып кетесіз. Тұрыңыз, апа. Ал, келіңіз. Қазақтың дәстүрін ұмытпайық деп Айсанамызға күміс шашбау алдым. Бұрымды, ибалы, инабатты қазақтың қызы болып өссін деп. Соны құдағидің қолына тапсырайын. Құдағи.